Солтүстік Қазақстандық полицейлер жаңа жылды тойлаудың үш күніндегі жұмысын қорытындылады. 31 желтоқсанда, 1 және 2 қаңтарда 102 жедел арнасы бойынша 1154 телефон хабарламасы қабылданды. Олардың 369-ы полицияның жедел әрекет етуін талап етті. Арыс 2764. Мереке күндерін полиция қызметкерлері барлық шұғыл әрекет ету мамандары сияқты күшейтілген режимде өткізді. Мақсаты қоғамдық және жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қылмыстардың алдын алу және жедел ашу. Сондай-ақ ұсақ құқық бұзушылықтарға нөлдік төзімділік қағидатын іске асыру. Нәтижесінде полицияға келіп түскен мыңнан астам хабарламаның оны ұрлыққа қатысты. 3 алаяқтық, 38 отбасылық жанжал болды. Сондай-ақ түнгі уақытта тыныштықты бұзудың 26 фактісі тіркелді. Барлық шақырулар бойынша қажетті шаралар қабылданды. Соңғы 3 тәулік ішінде солтүстік қазақстандықтар көбінесе полицияға сағат 18-ден түн ортасына дейін және түнгі сағат 1-ден таңғы сағат 4-ке дейін қоңырау шалған. Жаңа жыл мерекесі күндері облыс орталығында криминогендік жағдай тұрақты өтті. Аса ауыр қылмыстар тіркелген жоқ. 102 жедел арнасына 31 мен 2 аралығында 369 телефон қоңырау келіп түсті. Оның көптен көп бөлігі отбасылық жағдай және түн тыныштығын бұзу. Қала бойынша бейне бақылау камералары арқылы 66 әкімшілік құқық бұзушылық әшкерленді. 31 желтоқсан мен 2 қаңтар аралығында облыс жолдарында мас күйінде көлік жүргізген 5 жүргізуші ұсталды. 6 және 7 қаңтар демалыс күндері солтүстік Қазақстан облысының полицейлері облыс орталығында, аудандарда және қала сыртындағы жолдарда және өңірдің автожолдарында қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ете отырып күшейтілген түрде қызмет атқарады. Аснури Абдулла, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.